Республикалық маңызы бар жолдардың жөнделіп жатқанына 5 жылдың жүзі болды. Биыл жұмыстар бір жола аяқтала ма жоқ па? Жалпы елдегі жолдардың сапасы қашан түзеледі? Бұл мәселе бүгін жаңалықтардан кейін басталатын талқы бағдарламасында жан-жақты қозғалады. Ток-шоуда әріптесім Айбек Қосан жүргізеді. Хабарда болыңыз. Алдағы уақытта нысанның өрт қауіпсіздігін тексеруші инспекторлар өз әрекетін бейнетаспаға жазуға міндетті болады. Ол үшін мамандарға тиісті құрылғылар беріледі. Ал видео онлайн түрде бақылауға алынады. Бұл туралы сенаттың жалпы отырысында айтылды. Мұндай ереже бизнеске көрсетілетін қысымды төмендету және жемқорлықтың алдын алу үшін қабылданыпты. Бір жағынан қауіпсіздік шаралары жақсарады. Бүгін бірінші оқылымда қабылданған заңға сәйкес кәсіпкерлікті тексеру түрлерін тағы қысқарту көзделген. Мұның алдында ол 30%-ға дейін азайған еді. Былтырдан бастап, барлық мемлекеттік органдар өз қызметіне талдау жасап, кәсіпкерлікке қойылатын басы артық нормалар алынып тасталды. Сол арқылы бизнесті тексеру алдағы уақытта кем дегенде 2 есеге дейін азаяды. Мәселен, бұрын жылына 120 мың тексеріс жасалған, бұл сан енді шамамен 45 мыңға дейін төмендейді. Сенатор Жанболат Жүргенбаев ауылды дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарламаның тиімсіздігін сынғалып үкіметке сауал жолдады. Айтуынша, мемлекет қазір ауыл шаруашылығына ғана емес, елді мекендегі тұрғындардың мәдени өміріне, денсаулық сақтау жүйесі мен инфрақұрылымына да назар аударуға тиіс. Қолайлы жағдай болмаған соң, ол жердегі халықтың қалаға көшуі жыл сайын артуда. Қазір ауыл тұрғындарының саны жалпы халықтың 39%-на дейін төмендеген. Мұндай урбанизация келешекте кей өңірлерде жұмыс күшінің кемуіне, ал қалаларда жұмыссыздар санының артуына алып келеді. Сондықтан ауылды да, қаланы да дамытуға қам жасағанымыз жөн. Қазақстанда ресми түрде 90 қала бар, бірақ оның 70% ұсақ қала, 20%-ның ғана халқы 100 мыңнан асады. Яғни барлығын мегаполис деп айта алмаймыз. Облыстарда жаңа өндіріс орындарын ашып, ауыл шаруашылығына жаңа технологиялар енгізбейінше, өкімет ретсіз урбанизацияның салдарымен күресе береді.